Алдыңғы рет Астанада болған компрессияға біз өңкөй тірі жетім, тірі жесірлер жоғары Қазақстан үкіметінен, жоғары басшылардан компрессияға адам қатынасады дегеннен кейін осы Алматыдан он неше адам барды қақаған аязға қарамай. Өйткені бәріміздің үйімізден ол жақта адамдарымыз ұсталып отыр. Біреуіміздің жолдасымыз, біреуіміздің баламыз, біреуіміздің ағамыз. Осы бір қиыншылықты Қазақстан жоғары үкіметі білсін, осыған көңіл бөле ме деп үлкен зор үмітпен барып жағдайымызды жанайғағымызды айтайық деп барған едік. Өкінішке орай ол жоғары лауазымды адамдар келмепті. Сонымен өзіміз құр қайтып келдік. Мына және де үйімізге алдымыз жетіп артымыз жетпесте мына қақаған аязда Алматыға келген артымыздан және хабарлама келді. Осындай 27-сі күні құзырлы органдардан адамдар болады. Чет мемлекеттерден Қытай елшілігінен Дариға Назарбаев бастаған, Бауыржан Байбек бастаған құзырлы органдардан адам келеді дегеннен кейін үмітпен қақаған аязға қарамай, қиыншылыққа қарамай, қарызданып, қауғаланып Астанаға міне және шыққалы отырмыз. Сондай қиыншылық мына Қытайдағы бауырларымыздың қиыншылық тартып мына 15 жылға кесіліп жатқан бауырларымыздың бір отбасы екіге бөлініп жатқан тағдырларға байланысты 2019-11 айдың 27-сі өтеді деген компрессияға құзырлы органдардан адам болады дегеннен кейін қайтадан жолға шықтық қақаған аязға суыққа қарамай Қытайдағы бауырларымыздың тағдыры үшін Астанаға суыққа қарамай және шыққалы жатырмыз үмітімізді ақтайды деген сенімменен.